игорь қайырлы таң көңіл қалай студиямызға қош келдің сәлем көңілгей, ойдағыдай керемет үлкен рахмет шақырғандарыңызға игорь бірден сұраққа келсек әдетте біз осы студиямыз келген қонақтардан шығармашылығында бір қызықты жайттар сұрайтынбыз енді біздің бір сенде бір өзгеріс бар негізі осы хабарынасында жаңа жобаны жүргізіп келе жатрсыңм үй негізі бұған дейін басқа аспаздық бағдарламаны жүргізіп енді аспаздық бағдарламаларды жүргізу реті осы өткен жылы желтоқсан айында басталды сол желтоқсан айынан бірден ы екі ба... сондай бір ұқсас емес бір біріне енді қарама қайшы деп те айтпаймын екі жерде тамақ дайындайсың дегенмен бір бағдарламада ол да хабар арнасының жаңағы еншілес құрылымы қазақ тв арнасында сондай бір бағдарлама бар нэйшнал Кюзин деп аталат, национальная кухня немесе ұлттық аспаз сол бағдарламаны жүргізгенмін қазір де жүргізіп келемін және осы хабар арнасында Екі екеуі ретімен келіп қалды біреуін бір бір апта екі апта ерте бастадым екіншісін Үху. осы сиқырлы кейін үйді бастадым бірақ ол кезде білмеймін тамақты дайындай алмайтын кездерім еді енді қазір осы аспаздық бағдарламаларға қатыса отырып өзім жүргізуші бола отырып жағы бас аспаздарға көмектесу арқылы сол тамақтың дайындалу ретін білем, сондықтан алдағы уақытта ә, үлкен бір сондай қазіргі кезде Үху. тамақ дайындай аламын иә yeah, дайындай аламын және де достарым шақырып осы бір дастархан жаяйын ба деп отырмын себебі расында көмектеседі екен бәрекелді яғни сен ә, бұл бағдарламаны саған ә, бір жағынан жүргізген өте қызық әрі пайдалы ғой Үху. енді бұған дейін бір қызық жайт мен мысалға сегіз жыл қатарынан таңғы бағдарламаларды жүргізіп келдім түрлі арналар түрлі қалалардағы да мысалға өзім ақтаудан бастадым енді міне аспаздық бағдарламаға келдім мүмкін ұзағынан кететін шығар енді игорь эфирдің құдіреті бар ғой өзің жақсы білесің осы эфирде өз өзін ә, баппен сөйлеп салмақты ұстап ә, жақсы эфирді жақсы жүргізу үшін не істеу керек жас жүргізуші болам дегендерге кеңесің бар шығар мүмкін айтатын біздің мысалға қазір қазақ телевизиясы өзгеріп жатыр бұрындары адамдар кішкене бір ә, байып салмақты болуға тырысатын болса қазір өзін жан жақты бір ә, сондай қырынан көрсеткісі келеді мысалға менің ойымша жүргізуші болғың келсе өзіңді емін еркін ұстау керек құрметті көрермендер бұл сұрақты қойып отырғаным бекер емес өйткені бізде қазір сахна сырайдары осы айдарды тамашалап болғаннан кейін студиямызға қайта ораламыз бізбен бірге болыңыздар қымбатты көрімен эфирде жаңа күн таңғы ақпарат танымдық бүгін студиямыздың қонағы игорь сахар игорь енді осы ә, алдағы уақытта аспаздыққа байланысты жеке бизнесінді ашып кету ойда жоқ па Ресторан. Үрмейм, мен ә, жалпы мамам жақсы дайындайды Үрмей. тағамдарды сондықтан мен мен менде ойлағам ол жайында бірақ нақты бір осы Үм, неден басты? мен расында мен қорқақ адаммын кез келген нәрсеге өзім жүрегім жан тәнімді аша бермеймін ә, бұл жалпы адамдарға қатысты болсын ыыы ә, ә, бизнеске де қатысты болсын бағдарлама болсын бірден бір салдып бүйтіп білмейміз демек уақытысымен көреміз уақытысымен иә игорь енді осы сиқырлы ас үй бағдарламасының ерекшелігі қандай басқа бағдарламалардан бұл расында енді жазып қояды ғой еліміздің ең үздік аспаздық шоуы деп мен солай деп білемін себебі Ғым, оның бір форматы жеңіл бір бойға сіңімді сондай қай жерінен қосып қалмасаң да сол бір бағдарламаның ретінде боласың себебі қайтала, қайталау емес енді мысалы еске салу көп мынаны бүйттік мынаны сүйттік деп қайталап отырамыз сондықтан мысалға он минут қалғанда да көрермен қосып жатса бірінші тамағымыздың қалай дайындалу әдісін біледі бұл менің ойымша жақсы жағымды формат көпшілігіне ұнайды Ө, себебі біздің енді дайындап жатырған бағдарламамыздың ы басты аудиториясы бұл ыыы жас қыз келіншектер үйде отыратын аналар жаңағы әжелер кей кездері аталар да қосылып жатады себебі барлығы мен мысалы сегізінші наурызға қандай тағаммен таңқалдырғым келеді сиқырлас үйді қарайсың да бірден рецептсін жазып аласың бағдарлама қалың көрерменге жол тартқаннан кейін саған тікелей хабарласқан ыыы ә, болды ма Ә, маған әзір хабарласып жатырған көрермендердің легі былай ә, Игір мен де тамақ дайындай мүмкін мен де шақырарсыз деген сияқты ә, сол ә, ә, арнайы редактор бар. мысалы нөмірін жазып берің, жіберіңіз жазып жіберіңіз деп редакторға береміз сондай кездер болған бір аспаз солай келген бағдарламаға мен мысалға өзім түсінсам деген сияқты Егер енді жақсы әңгіме құрдық енді таңғы тілегіңіз болса біздің көрермендерге енді біріншіден ә, көрермендерге тілейтінім әр күндеріңіз керемет ойдағыдай өтсін және ә, күнделікті ә, дүйсенбіден жұмаға дейін 11.45-те сейқырлы бесте сиқырлы бағдарламасын тамашалауды ұмытпаңыздар хабар арнасында жүздескенше Бәрі келді. біз бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз бізбен бірге болыңыздар